Қайдан қабары бар, шығармашылықтан, творчествадан анау троллейбус сияқты арқандаулы көлік ана сценарийге бағынған жағдайдан тысқары ана сценарийден шығып кетіп қапталынан сұрақ қоя алса, меніңше ана хабардың мазмұны тірілеу, хабардың мазмұны өткір болушы еді меніңше. Осы нәрсені ескеру керек. Енді осы жерде жаңа Нұрлан ағам айтып кетті, жалпы журналистика саласында жүрген мықты мамандар бар және осал мамандар бар деп айттыңыз. Дәл солай, әншілік арнада жүрген мықты әншілер бар және осал әншілер бар. Өйткені өзіңіз айттыңыз, сұрақ қоя білмейтін журналистер бар деген уәж айттыңыз. Ал сұрақ қоя білетін адамға жауап бере білмейтін әншілер де бар. Мысалы, өле ән айта аласың ба десе, жоқ мен тақпақ айта аламын дейтін әншілердің кездесетіні бар. Сондықтан да бұл сіз бен біздің маңдайымыздағы бір сор десек болатын шығар. Енді журналистикада жүрген ағаларымыз енді бізге керемет жол салып кетті. Ал біз жастар сол жолдармен қаратай дамыту керек, біз өрбіту керек, біз өйткені бізде мүмкіншілік көп. Бізде ғаламтор бар, бізде шетелдің журналистика саласымен салыстыруымызға мол мүмкіндіктер бар. Біз жастар, біз әншілерді өзіміздің саламызға, өзіміздің кухнямызға кіргізбеу керекпіз. Біз егер мықты болсақ, мысалы, біз ойын сауықтықты өзіміз жүргізу керекпіз, біз жаңалықтарды өзіміз жүргізу керекпіз, біз ток-шоуларды жаңағы шашасына шаң жұқтырмай өзіміз жүргізу керекпіз. Мүмкін болса, біз әншілердің саласына өтіп кету керекпіз. Неге мен ән салып аптасына 2000 доллардан қалтама салып тұрмасқа? Мүмкіншілік болса жасауым керек, мен ол үшін іздену керекпін. Мен әншілерге конкурент боламын. Алан Мырза, сөзіңіз аузыңызда, мен Бекеңе толығымен қосыламын. Жаңағы сіз айтып жатқан кезде айтып жатсыз, шынымен де қазақ журналистика саласында біздің майталмандарымыз бар. Ол жол салып берген, ол заңдылықты толығымен жасап берген Иман Салматы болсын, қаншама ағапаларымыз бар, үлкен еңбектері бар. Шынымен де айтып жатсыз, дикцияны үйрететін, тіл тазалығын үйрететін пән бар, сала бар, телестудиялар бар дейді. Мен ойыма мына дүние оралып отырып, марқұм көкеміз Асқар Тоқпанов көкеміз айтушы еді баяғыда, Москвада сабаққа кешігіп қалған кезде кешігіп келген Асқар көкемізге мұғалім айтады дейді ұстазы, әй Асқар, сабаққа кешігіп келген сен кінәлі емессің, сені сабаққа кешіктірген атаң кінәлі, трамвай кінәлі деп айтады дейді. Сондықтан да мен жерде беруде бүгінгі таңда сол салада қызмет етіп білгеніңізді үйретіп жатқан ұлағатты ұстаз сіз болсаңыз үлкен тағзым, бірден бір. Бірақ та Беке, оны беруде беріп жатсыз, үйретуде үйретіп жатсыз, көрсетуде телестудияға көрсетіп кіргізіп жатсыз. Бірақ та оның бәріне атаң кінәлі. Сол сіздердің беріп жатқан әдемі азықтарыңызды қабылдамай жатқан, яғни әлі де болса қай жолға келіп қай мамандықты бітіретінін білмей жүрген біздің, яғни жаңа айтып жатыр, соры беселі біздің кішкентай ғана іні қарындастарымыз кінәлі. Жақсы, Нұрлан аға, сөзіңіз аузыңызда. Сізге сұрағым бағытталады, көптеген әншілеріміз, яғни тележүргізуші болсын, актер болсын, сахнадан, яғни түскен кезде, жалпы өмірде көбінесе орысша сөйлеседі. Яғни сіз айтып отырсыз, біздің актерлар болсын, журналистер болсын, тек әнші актерларымыз айтып отырсыз, қазақ тіліне өте берік, қазақ тіліне өте керемет деп отырсыз, бірақ өмірде, яғни орысша сөйлеген акценттары тележүргізушілікке кері әсерін тигізеді. Керек десеңіз, тіпті орысша да қосып жібереді. Бұған не айтар едіңіз? Бауырым, шынымен де қарап отырсаңыз, біз мынаны ұмытпауымыз керек. Өмірде қарапайым ғана тіршіліктің құлы болып өмір сүру бар да, өмірде принциппен өмір сүру бар. Яғни ұстаныммен. Менің жеке, өз жеке ой пікірім. Бұл біреудің айтқаны айтпесе, әншілер қауымның ұстаған қағидасы деп айтпаймын. Шындық керек, дәл қазір кезде, қазіргі шақта осы сәтте, мен сізге таза қазақ тілінде айтып жатсам, мен айтпаймын. Мен қазір далаға шыққан кезде тек қана таза қазақ тілінде, ол тағы да айналып келгенде заманның бізге салып берген індеті. Да, может быть, ондай сөздер ауыз екі тілде менде де кетеді. Өйткені талмайтын қанат түгесілмейтін тұяқ болмайды. Сондықтан да бұл тек қана әншілердің, не болмаса журналистердің ғана өздерін эфирде әдемі көрсетіп сыртқа шыққан кезде басқаша сайрайды деген түсіністік емес.
Бұл басқаша ауқым. Бұның ауқымы бөлек. Бұның қозғалатын тақырыбы келеді шындығы солда бір күні. Өйткені бұл осы біз өмір сүріп жатқан заманның бізден, бізге бірден бір беріп жатқан індет су. Жақсы. Нұрлан мырза, заманның қасірет дедіңіз. Менің ойымша адам заман-заман деп заманға нағылет айтып керек емес. Адам егер өзінен жеке басынан өзін тәрбиелей білетін болса, өзі қазақша ғана сөйлейтін болса, кейін-кейін келеді оның барлығы. Мысалы, сіз қазір қазақша сөйлейсіз көшеде, басқа біреу сізден мүмкін үлгі алып, бағада қазақша сөйлейді, сөйтіп-сөйтіп заман өзгереді. Негізі заманды өзгертетін адамның өзі, ол заман адамды өзгертпейді, адам заманды өзгертеді, былайша айтқан кезде. Сосын Ерсұлтан ойын жағынағы сөзінің мағынасын мадиықтайын. Жалпы сізге ол сауалды қойып отырғаны, сіз енді елдің алдында жүрген азаматсыз. Сізді көрген жастар болсын, іні қарындастарыңыз болсын, сізге қарап бой түсуі мүмкін кейбіреуі, сіздің өнеріңіз сыйлайтын. Кейін барып сіздің жаңдағы сахнадағы кейпіңіз бір бөлік, сахнадан тыс кейпіңіз бір бөлік болатын болса, көңілдер қалып болмаса, мына мырза мынандай екен ғой, осылай да болады екен ғой деп, олар дұрыс емес, бұрыс бағдарға түсіп кетуі мүмкін. Сол жағына кішкене мән берсеңіздер. Мен де бір айтайын деп едім. Мысалы, жан, рахмет, рахмет. Нұрлан аға айтып жатыр ғой енді, жастар, журналистер деп, мысалы, менің ойлайтыным бұның кінәсі неде. Мысалы, жас журналистер де бар, жақсы, өте керемет жүргізетіндей. Ол ең бастысы басшыларға байланысты деп ойлаймын. Мысалы, талғам жасайды, таңдайды. Сол кезде, ой, мынан танайды ғой, осыны кішкене көрсетейік деп мысалы айтады. Сонда неге менің ойымша кінәнің бәрі өздеріңізде, сіздердің басшыларыңызда? Себебі олар таңдайтын олар. Мысалы, біз бар мені таңда деп айтпаймыз. Сондықтан кінәні ең басты бізден іздемеңіздер, өздеріңізден іздеңіздер. Сіздердің басшыларыңыз, сіздердің жастарыңызға сенім артып жіберсе, сіздер керемет жүргізесіздер деп ойлаймын. Сондықтан кешіріңіздер, кінә бізде емес. Сонатын пікірмен толық келісемін, неге өйткені қазір телеарналар жалпы көлденең көк аттылардың тұрақтай салатын бір мекеніне айналып бара жатқан сияқты. Ол сіздерге қатысты емес. Жалпы енді кек сақтық қылмаңыздар. Ондай жүйе бар, рас. Қазіргі басшылар рейтинг қуып, жаңағыдай бағдарламамыздың рейтингі көбейсін, болмаса халық біздің бағдарламаны көрсін деген ниетпен жасайды оны, түзу ниетпен. Бірақ таяқтың екі ұшы бар, өзіңіз айтпақшы. Рейтингтің салдары да бар. Рейтинг қуып-қуып, мәселен, халыққа кәдімгідей тұшымды дүние беретін, тағылым беретін бағдарламалардың көбі сол жеңіл-желпі бағдарламалардың көлеңкесінде қалып қалады да, кейін жабылып жатады. Өкінішті сол. Сол жағын ескеру керек. Мен сізбен келсем, мысалы, сіз де жаңа айтып кеттіңіз ғой, басында бәлкім ол қызық болар, я түрі әдемі екен, бірақ бір бағдарлама, екі, үшінші бағдарлама ол қызық болмайды. Сондықтан менің ойымша, әр негізі әрине, әр жаңағы өз жұмысымен айналысу керек деп айтады ғой әр адам. Дегенімен, біз, мысалы, барынша тырысып жатамыз, сол бағдарламаның жақсы болуына біз де үлесімізді қосамыз. Мысалы, мен бір бағдарламаны жүргіздім, ас мәсірі деген, иә. Бірақ барынша оған да мысалы өзім мысалы іштей ізденіс бар, дайын далам іштей, интернеттен бір мағлұматтар іздеймін. Бірақ сол бағдарламаның дәрежесін немесе рейтингін түсіріп тастау емес, негізі менің де мақсатым соны көтеру. Бірақ сіздермен келсем, әр адам өз ісімен айналысу керек. Мысалы, мен өзі актрисамын, кинода актриса емес адамдар түсіп жатқанда менің ішім ауырады. Ішім ашиды дегенім ғой, кешіңіздер. Сол сияқты сіздер де мен жақсы түсінемін. Жақсы, Салтанат ханым, сізге сұрағым бақыталады. Мысалға бағана айтып жатырмыз, әншілер, яғни телевизияға, тележүргізушілікке жауапкершілігі жоқ дейді. Сіз мысалға өзіңіздің бағдарламаңызға қаншалықты жауапкершілікпен қарайсыз? Мен барынша жауапкершілікпен қарадым, және редактор жазып берген жаңағы текстердің бәрін жаттап, дұрыс айтуға тырыстым. Бірақ әрине, егер менің орным журналист адам болса, бәлкім ол тағы да сіз айтқандай жаңағы зен, да, одан да жақсы бәлкім жүргізермеді деп ойлайым. Сол мен. Әнші Дастан Мырза сөз кезегін беріп отыр. Дастан Мырза, жаңа тағы да әңгімелер айтылып жатыр ғой. Егер де бағдарламаның теле жүргізуші өзінің текстін жазған жағдайда бағдарлама гүлденетін еді, кереметтей болатын еді дейді. Жалпы өзіңіздің қолыңыздан текст жазу келе ме? А неге сіз олай айтасыз? Неге басқалар олай айтады? Соны айтыңызшы. Жоқ, мен сізге сұрақ қойғым келіп отыр.
Жо, сіздің жағы Нұрлан ағамыз айтып кеткенде сұрақтың өзі қандай сұрақ қойып атқаныңыз біріншіден өзіңіз ойланып қарасаңыз. Мен өлем міндетті емес. Неге? Өйткені, қалай айтсақ, қазақтың мақалы бар. Азамат сегіз қырлы бір сырлы болу керек деп. Ол мысалға салтынат айтып атыр, әрбір маман өзінің мамандығына тікелей қатысы болу керек. Өзінің мамандығын шеберіне жеткізу керек деп ойлайды. Бірақ мен ойлаймын, жоқ, олай емес. Өйткені біздің қазақ аталарымыз, батырларымыз атқа отырып жатып, жауға шауып жатып, үйіне келіп, ол ағашын шаппайды емес, ол да ағашын шабады. Ол үшін айтып отқан жоқ қой, ой, мынау енді ағашты жақсылап шабады екен, атқа да жақсы шабады екен, үйтіп айтып отқан жоқ, ол ер азаматтың бойына берілген, ол өзінің жан-жақты болу керек қой. Жан-жақты болу керек. Әрбір азамат осында отырған, ол өзін бір мамандықта ғана шыңдағысы келмейді. Жан-жақты болғысы келеді. Мысалға, мен ешқашан одан бас тартпаймын. Мен мүмкін де оның шебер емеспін, маман емеспін, бірақ мен ізденемін және де оны жақсартуға әрқашан тырысамын. Бар күшім салам дейсіз ғой. Бар күшім салам. Ол әртістер ел аузында қазір шоу-бизнесте жүрген азаматтар, ол да бір осал азаматтар емес, ол да ізденіп, халық оны дәлелдегеннен кейін ғана осындай деңгейге жетіп отыр. Онысы болмаса, онда бізді редакторлар да, продюсерлер де бізді шақырмайтын еді. Бұл жерде негізгі жағы айтып отырмыз ғой, кінә мысалы үшін іріктеуде, таңдауда депші. Шынында да біз көбіне ойлаймыз, халық қараңғы, халықты жағы көп терең әңгімелер түсінбейді, ол шаршап отырады, оған әзіл керек, қалжың керек, бір жеңіл желпі дүние керек деген түсінік қалыптасқан қазіргі заманда. Мысалы үшін мен және мен танитын ортада көбісі телеарнаға қарағысы келмейді. Неге? Тіпті керісінше шаршап кетеді. Мысалы үшін неге? Өйткені жеңіл желпі әзілдер жаңағыдай ешқандай ол күлкі тудырмау, тіпті жаңағы кейбір сөйлемнің дұрыс еместіктері, кейде тіпті намысқа, шымбайға тиетін тұстары, ұлтқа тиетін, тіпті қазақ нәрбі отбасының шымбайына тиетін сондай бір нәрселерді айтылып кету мүмкін. Оған өкініштісі сол жағы өмірінде бір кітап оқып көрмеген адамдардың жүргізуші болып елге ақыл айтып отырғандығы. Жүргізуші ақыл айтпау керек негізі. Мынандай бір мәселе, жалпы былай Қытай қорғанын салып тастауға болмайды негізі. Мысалы, Ресей телевидениясында Познердің мамандығы биолог қой.